Достар, бүгін мен сіздерге өтінішке қалай кіреміз және ол арқылы қалай госоргандарға өтініш жібереміз. Жалоба жасайсыз ба, шағым жазасыз ба, сол туралы көрсетпекшімін. Кез келген Google Chrome'ға не өтініш деп жазсаңыз, осындай сайт ашылатын болады. eotnish.kz деген сайт ашылады. Вход деп войти деп через ECP кіресіз. EGOV-ға лақтыратын болады. EGOV арқылы разрешение сұрайтын болады. Бұл өтініш арқылы жалоба тастасаңыз, көбіне өте тез қабылдайтын болады. Тез қаралатын болады сіздің өтінішіңіз. Через ECP кіресіз, мына жерде жалоба жасайтын адамның, өтініш тастайтын адамның аты жөні шығып тұрады. Подать обращение. Осы жерге қандай кодекспен иное обращение жасап тұрсыз, қандай госорганға обращение жасайын деп жатсыз, соны міндетті түрде атын жазасыз. Әкімшілікке ма, департамент юстицияға ма, кез келген өзіңіздің өтініш тастайтын жеріңіз. Және мына жерге описание қалдырасыз. Минимум 100 символдан тұратын арыз өтінішіңізді осы жерге толық копировать етіп салсаңыз да болады, өзіңіз осы жерге толық жазсаңыз да болады. Мына жерге сіздің өтінішіңізді дәлелдейтін құжаттар PDF форматта барлығын жүктесеңіз болады. Керегінше прикрепить десеңіз, әрі қарай документы дегеннің ішінде барлық документтеріңіз загрузки бөлімінде енгізесіз. Және өзіңіздің адресіңіз толық. Алматы облысы, оның ішінде қандай населенный пункт, қандай ауыл, қандай көше және көшенің номері барлығын толықтырасыз. Сізге SMS қандай тілде келгенін қалайсыз, қазақ тілінде или орыс тілінде, соны өзіңіз таңдайсыз. Және екі жерге галочка қоясыз және қол қойып әрі қарай жібересіз. Мынаның барлығын толық толтырғаннан кейін барып өтінішіңізді қай жаққа жіберетіңізді, содан кейін барып отправить жасалынады. Өтініш видеом сіздерге пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.